Сәлеметсіздер ме? Hyundai автокөліктерін шығаратын Hyundai Trans Қазақстан зауытына қош келдіңіздер. Клиенттеріміздің сенімі, кәсіпорындағы жұмысшыларымыздың қауіпсіздігі мен брендтің мәртебесі біз үшін ерекше маңызға ие. Егер сіз кәсіпорынға жұмыс сапарымен келген болсаңыз, тиісті рұқсат қағазын рәсімдеп, құжатты үнемі өзіңізбен алып жүріңіз. Кәсіпорын аумағы мен өндірістік нысандарды аралаған жағдайда қауіпсіздік талаптарын естен шығармағаныңыз және жеке қорғаныс құралдарын пайдалануыңызды сұраймыз. Кешенді аралаған жағдайда Hyundai Trans Қазақстан қызметкерімен бірге жүріңіз және жаяу жүрушілерге арналған жол шеңберінен шықпаңыз. Зауыттағы жұмыс процесіне кедергі келтірмеңіз. Сонымен қатар, видео және фотосурет түсіруге тыйым салынған. Жұқпалы аурудан қорғанудың негізгі шарттарын сақтаңыз. Нысан аумағына кірмес бұрын бетперде тағыңыз және бір реттік қолғап киіңіз. Қолыңызды арнайы құралдармен жиі зарарсыздандырып отырыңыз. 2 метрлік ара қашықтықты сақтаңыз. Осымен кіріспе түріндегі нұсқаулық аяқталды. Қосымша сұрақтар туындаған жағдайда Hyundai Trans Қазақстан қызметкерінің көмегіне жүгінуіңізге болады. Кіріспе нұсқаулық журналына қол қойып, ішке кірмес бұрын рұқсат қағаздың бар жоғына көз жеткізіп, қорғаныс құралдарын бір рет тексеріп алыңыз. Жеңіл көлік шығаратын Hyundai Trans Қазақстан зауытына қош келдіңіз.